Саламатсыздар ма достар, баршаңызға қайырлы күн болсын. Бүгін сіздерге бизнес жоба жасауды үйрететін боламын. Тақырыбымыз компьютерлік қызмет көрсету. Бұл бизнес жобаның үлгісін сіздер арнайы порталдан, бизнес еңбек кз порталынан проверкадан өткеннен кейін осылай жүктеп алып толтыратын боласыздар. Бірінші елді мекеннің атауын жазасыздар, одан соң бизнес жобаның атауы, қандай бизнес іске асырасыз соның атауын, жобаның бастамашысы аты жөнін жазасыз. Одан кейін бірінші бөлімде жоба бастамашысы бойынша толтыратын боласыздар. Жоба бастамашысының аты жөні, ЖСЕ-ні, телефон номері, прописка бойынша тұрғын үй мекенжайы толық, бастамашының жұмыспен қамту санаты бойынша жұмыссыз немесе кәсіпкер деп тіркейсіз. Одан кейін заңды мекенжайы, егер кәсіпкер болған жағдайда кәсіпкердің мекенжайын жазатын боласыздар. Кәсіпкерлік қызмет тәжірибесі, бұл салада тәжірибесі бар ма деген сұраққа жауап береміз. 2 жыл тәжірибесі бар. Одан соң отбасы жағдайы және еңбекке жарамсыз балалар саны деп тұр. Бұл кісі көп балалы отбасы ретінде алып отыр, 4 баласы бар. Бизнес жобаның мақсаты 2 бөлімде халықпен тікелей жұмыс жасап, құжаттарды дер кезінде даярлап беруге компьютерлік қызметтерді көрсету. Қазір бұл өте сұранысқа ие, өте бір конкуренцияда бар, бірақ сұранысқа ие жобалардың бірі деп ойлаймын, халыққа керекті. 3-ші жоба туралы қысқаша ақпарат. Бұл бизнестік жоба халыққа қызмет көрсету орталықтарының сервистік қызметтерін халыққа ұсыну. Яғни бұл кісі сон жоқ белгілі бір елді мекенде тұрады. Ол жерде халыққа қызмет көрсету орталығы жоқ. Халық аудан орталығына келіп кетіп әуре болмас үшін осы сервистік қызметті көрсетіп компьютерлік қызметімді ұсынсам деп отыр. 4-ші бөлімде бизнес жобаны іске асыру үшін қажетті тауарлардың, қызметтердің тізбесін жазып шығамыз. Қандай құрал жабдық қажет, соны жазып шығамыз. Мысалы, ноутбук, принтер, картрейдер дейді. Картрейдер, яғни бұл паспорт оқитын, ламинатор, USB порттар, роутер, фотоаппарат, орындықтар, санын, бағасын, барлық сомасын, гранттық соманы, меншікті қаражаты сомасын жазатын боламыз. 1.380.000 теңгеге туралап жазылды. Бұл жерде гранттың қаражатын бөлек жаздық. Егер өз қаражатыңыздан қосатын болсаңыз, осы жерге бөлек қосып жазып қоясыз. Одан кейін 5-ші бөлім. 5-ші бөлімде көрсетілетін қызметтердің немесе өткізілетін өнімнің бағасы дейді. Қызметтің атауын жазамыз, бағасын жазамыз. Фотосурет 3-4, сервистік қызмет, ламинация, фотосуреттер деп тұр. Бағасымен осылай жазып шығамыз. 6-ші бөлімде жоғарыда көрсетілген бағаларды ескере отырып, бір айда қанша қызмет көрсетесіз, одан қанша табыс табасыз, соны көрсететін боламыз. 5-ші бөлімдегі атауы мен бағасы көрсетіліп тұр. Айына қанша адамға қызмет көрсетеміз, соны жобамен осылай жасап қоямыз. Және айлық табысымыз қанша болады екен. Айлық табысымыз 181.000 деп жоспарлап отырмыз. 7-ші пайда болжамы. Бұл пайда болжамында жалпы кірістер мен шығыстардың сомасы толтырылады. Одан соң таза пайданы шығаратын боламыз. 1 жыл ішінде сіздер грант алған жылды есептейсіздер. Сіздер қазір ақпан айында 20-сына 1 поток болады. 2023 жылдың наурыз айында қаржымды аламын, грантты ұтып аламын деп жоспарлайсыздар. Сөйтіп, ақпан қаңтар айын алып тастап 10 айға есептеп жазатын боласыздар. Компьютерлік қызметті сіздер жоғарыда бір айдың табысы 181.000 болса, 10 айда 1.810.000 теңге табады деп көрсетеміз. Жалпы кірісті. Одан соң жалпы шығыс, өзіндік құн. Яғни сіз осы табыс табу мақсатында кететін шығындарды айтамыз. Парақ кетеді, принтердің несі кетеді, порошок кетеді,
жаңағы 3-4 сурет шығаратын болсаңыздар, арнайы парағы бар өзінің. Солардың барлығы 20%-ға шығын деп есептеп, осында жазатын боламыз. Кіріске 20%-ды көбейтеміз, сол кезде 362 мың шығып отыр. Электр энергиясына 5 мың теңгеден айына 5 мың теңгеден есептесек, 10 айда 50 мың теңге болады. Жалдау ақысы арендаға 30 мыңнан десек 300 мың теңге кетеді. Міндетті зейнетақы аударымы бойынша 7 мың теңгеден минимальный 2023 жылы 10 айға 70 мың болады. Әлеуметтік аударым бойынша 2450 теңге 3,5%, 10 айда 24500 теңге болады. Мәміске сіздер 4900 теңгеден бір айға төлесеңіз, 10 айда 4049 мың теңге төлейсіздер. Табыс салығы 3%. ИП ашқан соң табыс салығын 3%-ын төлейсіздер. Осы жалпы кірістің 40800 теңге болады. Осы барлық шығынды қосамыз, барлық шығынды қосқанда 896300 теңге болып тұр. Кірістен осы шығынды алып тастасақ, таза пайдамыз грантты алған жылы 913700 теңге. Одан кейін шығыстар мен кірістер бойынша қысқаша мағлұматтар береміз. Кірістер бойынша айына қанша кетеді және жылына қанша табыс табамыз. Және құйылатын пенсионный фондтар, таза пайдамыз жалпы кірістен есептеледі 3% деп көрсетілген. Қысқаша осылай мәлімет береміз. Одан кейін 8-ші нарықтағы жағдай және бәсекелестер бойынша. Сіздің аумағыңызда тұратын аумақта бәсекелесіңіз бар ма, жоқ па? Егер бәсекелесіңіз бар болса, бар деп жазасыз. Менің аумағымда бәсекелесім жоқ. Сол себептен нарықтағы өнімнің қызметіңіздің атауын жазасыз және қызметтің бағасын жазасыз. Бұл қызметті кімге көрсетесіз? Ауыл тұрғындарына. Өнімдерді, қызметтерді сатуды жоспарлаған адам байланыс нөмірлері. Бұл жерде байланыс нөмірлері қажет емес, ауыл тұрғындарына реклама жасаймыз, жарнама. Ол кісілер өздері келіп қызмет алады. Сіз өзіңіздің өніміңіздің, қызметіңіздің қалада немесе ауданда сатқыңыз келсе, сол аумақты жазасыз. Қандай техникалық талаптар қажет дейді? Бұл жерде техникалық талап сіздер өте ұқыпты, таза, сапалы қызмет көрсетесіздер, соны жазып қойсаңыздар болады. 9-ші әлеуетті тұтынушыларды талдау бойынша. Бірінші, сіздер орташа өзіңіздің аймағыңызда орташа айлық табысты жазасыздар. Бір жыл ішінде қанша қызмет көрсетесіздер, соны жазасыздар. Табысты есептеу қандай деректерге негізделеді? Статистикалық, қандай қызметтердің бәсекелес болып табылады? Сізге егер компьютерлік қызмет көрсету орталықтары ашылатын болса, сіздерге бәсекелес болып табылатын болады. 10-ші әлеуетті клиенттермен өзара әрекеттесу орналасы. Сіздердің сату нүктеңіздің орналасқан жерін және сіз өз бизнесіңіз үшін дәл осы орынды неге таңдадыңыз деп тұр. Тұрғылықты жерімде сұраныс бар және қызмет көрсету қолайлы. Одан кейін клиенттер сіздің өнімдеріңізді қайдан біледі? Әлеуметтік желілер арқылы деп көрсетсеңіз болады. Одан кейін 11-ші бизнес жоба туралы қысқаша ақпарат. Сізде шикізат немесе материалдарды сатып алатын өнім өндірушілер, өнім берушілер бар ма? Сіз олармен қанша уақыт жұмыс істейсіз? Материалдарды мен көтерме сауда орындарынан алатын боламын. Констабырларды, яғни. Сіздің бәсекелестік артықшылығыңыз қандай дейді? Бәсекелестер болса, артықшылығым тұрақты клиенттерге жеңілдік ұсынып отырамын және сапалы қызмет көрсететін боламын деп өз сөздеріңізбен жазсаңыздар болады. Тыңдағандарыңыз рахмет. Ақпаратым пайдалы болды деген ойдамын. Сіздерге 1,380,000 теңге грант ұтып алуларыңызға тілектеспін. Менің каналыма тіркеліп қойсаңыздар, бұдан да басқа кәсіпкерлік мақсатта ақпараттар ала аласыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.